Иран алғашқы рет Үнді мұхитында орналасқан Американың әскери базасына соққы жасады зымыранмен, және Иран мен осы Диего Гарсия арасында ара қашықтық 4000 шақырым. Израиль бұл ретте Иранның 4000 шақырымды еңсеретін зымыраны бар екен деп бейбалам салғаны сондықтан. Европада, Чехияда, Прагада билікке қарсы митинг өтті. Және Израильдің өзінде өз билігіне қарсы үлкен митинг өтті. Халық соғысты тоқтатуға шақырды өз билігін. Және Зеленский Ресей тарапы энергетикалық нысандарға қатты соққы жасап жатыр деп Ресейді айыптады. Шынымен де екі ел арасында қазір Украина мен ақш-тың делегациялары соғысты тоқтату бойынша кездескен еді. Сол кездесу барысында Ресей тарапы бізді зымыранмен атқылады деп мәлімдеді Зеленский. Зеленский әдеттегідей өзінің халқына кезекті бейне үндеу жариялаған еді. Енді осы жаңалықтар туралы бәрін рет-ретімен айтып беремін. Армысыздар ағайын, сәлем достар. Есімім Майда Қыдырбай. Мен әдеттегідей әлемдегі жаңалықтарды және Украина-Ресей арасындағы соғысқа қатысты соңғы мәліметтермен бөлісемін. Сіздердің тараптарыңыздан арнама жазылу, комментарий жазу, бұл кішкентай қадам мен үшін үлкен қолдау деп біліңіздер. Өйткені YouTube-тың алгоритмі бойынша ана тіліндегі, қазақ тіліндегі жаңалықтарды көптеген адам көру үшін әрине сіздердің қолдауларыңыз өте маңызды. Сонымен Трамптың мәлімдемесіне келейік. Трамп бір күнде 2 рет, 3 рет мәлімдеме жасауы мүмкін, не болмаса өзінің әлеуметтік желісінде жазба қалдыруы мүмкін. Бір жазбасында түске дейінгі бір жазбасында біз Иранды жеңдік деп айтуы мүмкін, екінші жазбасында біз Иранды жеңеміз деп айтуы мүмкін. Дей тұрғанмен де соғыс әлі жалғасуда, 3-ші аптаға жетті. 3-ші аптада Иран алғашқы рет өзінің 4000 шақырымға дейін зымыраны бар екенін көрсетті. Оның ішінде ақш-тың Үнді мұхитындағы базасына соққы жасады, бірақ соққы әрине базаға тиген жоқ, өйткені әуе қорғаныс жүйесі атып түсіргені мәлім. Бұл ретте атап өту керек, Израиль Ливанда атқылау кезінде Russia Today'дің тілшілері зақымданған. Оның ішінде оператор бар және журналист, бірақ дінаман тілшілер. Бұл ретте Мәскеу Израильдің елшісін өзіне шақырып, жаңағы түсіндірме жұмыстарын талап еткен. Бір қарасаңыз қызық, Ресей тарапы 4 жылдан астам соғыста 30-ға жуық журналисті, әлемдік журналист бар, украиналық журналист бар, көзін жойды осы соғыстың барысында. Әрине оқтың астында қайтыс болған журналистер қаншама нақты ақпарат жоқ, бірақ 30-ға жуық тілшінің қайтыс болғаны мәлім осы соғысты түсіру барысында. Ливандағы кезінде Израиль әскері ескертеді. Мысалы, олар көпірдің үстінде тұрып, жаңағы зақым келген Russia Today'дің журналистер деп айту артығырақ, бәлкім пропагандистер деп айтсақ дұрыс шығар. Бірақ Мәскеу өзі басқа елде қаншама журналистерді қырып жатқанына қарамай, Израильдің тілшісін шақырып, Израильдің елшісін шақырып, өзінің тілшілеріне қатысты осындай наразылығын білдірген екен. Және әділетсіз деп осыны айтуға болатын шығар. Және Израильде митинг өтті, және Израиль халқы өзінің билігінен тезірек соғысты тоқтатуды талап етті. Және антимитинг дегенде Европада өткен осы. Бүгін Прагада, Чехияда 250 мыңнан астам жиналып, өзінің билігіне қарсы митинг өткізді. Олардың талабы бойынша Чехия, Прага қорғаныс саласына аз ақша құядымыз, және биліктің бүгінгі саясатына қарсылық танытады. Кейбір сарапшылар Чехия халқы словакиялықтар сияқты, венгрліктер сияқты Европаның саясатына қарсы келуі мүмкін деп қорқады. Өйткені білесіздер, Венгрия, Словакия қазір Украинаға қаржы бөлуге
қарсы позициясын білдіретін екі мемлекет. Өйткені бір жағынан достық деп аталатын мұнай құбыры Ресейдің газы Европаға түсу үшін әрине достық деп аталатын мұнай құбыры қолданылады, және ол құбыр Украина арқылы өтеді. Украина ол құбырды 2025 жылдан бастап толық жапқан болатын. Және әрине венгрліктерде, словакиялықтарда бұл құбырдың жабылуына өте қарсы. Еврокомиссия Украинаға қазір жөнелген болатын. Неліктен украиналықтар бұл құбырды жапты деп енді тексеріп, нақты құбырдың жұмысы бойынша әлі есеп беретін болады. Сонымен қатар Украина тарапы мен ақш тарапы Флоридада кездесіп, ары қарай соғысты тоқтату бойынша келіссөздерді жалғастыруда. Ол жөнінде арнайы өкіл Уитков мәлімдеді. Дей тұрғанмен де әрине соғысты тоқтату бойынша келісім тікелей Ресеймен жүргізілуі тиіс. Ол үшін санкцияларды күшейтуі тиіс. Өйткені Ресей тек қана жаңағы күштің тілін түсінетін халық. Оған жалынсаң да, жалбарынсаң да, әрине ол Ресей дәл қазір соғысты тоқтатуға ықпалды емес. Оның үстінде Иранға ақш тарапы Израиль атқылағаннан бастап, әрине Ресейдің пропагандалық бақ құралдары Иранды атқылаған кезде біз неге Украинаны атқыламаймыз деген сияқты өзін тікелей ақшпен салыстыру сияқты сараптамалар қатты жүріп жатыр. Әсіресе Иранды өте толық қолдайды Ресей тарапы, және өздерін әрине ақшпен салыстырады. Бірақ келісім ары қарайда жалғасын табуы тиіс. Және атап өту керек, қазір Украинада Зеленский мәлімдегендей, осы келіссөз жүріп жатқан кезде Украинаның энергетикалық нысандары атқыланды деп. Дей тұрғанмен де Украинаның күндіз-түні атқыланып жатса да, біздің Наурыз мерекеміз Киевтің төрінде өте тамаша атап өтілді. Біздің сол жақтағы ең белсенді қазағымыз Марат Дәрменов 5 қазан жаңа палау жасап, ыстық бауырсақтарын пісіріп, жарықсыз жылусыз отырған Киевтің тұрғындарын шақырып, осы Наурызды Киевте дабылдың астында бірге атап өткен жайы бар. Біздің мемлекеттік әнұранымыз және Украинаның әнұраны шырқалды. Одан кейін би биленді, және украиналық балаларға қазақтың ойынын ойнатты. Осы жөнінде әрине Киевтен қысқаша материалды назарларыңызға ұсынамыз. Ал сіздердің тараптарыңыздан әрине Марат ағаға жылы сөздеріңізді аямай жазып жіберіңіздер. Ал біз келесі кездескенше дейік. Сіздердің назарларыңызға видео материалды ұсынамын. Аяғына дейін көріңіз, және арнама жазылуды ұмытпаңыздар. Комментарий сіздерден күтемін, және бұл сіздердің тараптарыңыздан менің арнама жасаған қолдау деп түсініңіздер. Олай болса, келесі кездескенше. Армысыздар, құрметті ағайын, бүгін наурыздың 21-і 2026 жылы Украинаның Киев қаласының дәл орталығында Шевченко саяжайында осындай наурызды өткізіп жатырмыз. Көрмейсіздер ма? Андай Қазақстанның әнін орындап жатыр украиндықтар. Қандай тамаша! Қандай құрмет қазақтарға деген, көрмейсіздер ма? Украина елі Киев қаласының орталығында Шевченко саяжайы. Біздің киіз үйіміз орталықта тұр. Понравился вам гимн наш? Скажите, пожалуйста. Отличный гимн. Прямо такой, как лучший за украинскую. А теперь украинский пошел гимн. Анечка, привет. Ал, мындай біздің қазақтың қара домалақ деп айта алмаймын, сары домалақтары. Біздің сары домалақтарымыз.
Классный у вас вид. Мынау біздің қазақтың мына қара домалақтары осында тұр. Міне көрмейсіздер ма? Қазақстанның томалары барлығы. Суретке түсіру үшін мынандайды қойып қойғанбыз кезінде. Көрмейсіздер ма? Бәрі құрметпен мінекей әнұранын тыңдап тұр. Мінекей мына жерде жаңа бауырсақ дайындалды. Менің еркін ағамына біреу екі самауыр шайын қойып жатырмын. Енді Сәбит ағам мінекей абайдың самауырын да қойып жатырмын. Асекең маған мынау палаулардың күрішін жууға көмектескен. Мінекей біздің Женя деген біздің Қазақстанның жігіті негізі осы жақта тұрып жатыр қазір. Ал енді сіздерге көрсетейін. Мынау бір қазан, мынау екі қазан, мынау үш қазан, мынау төртінші қазан, ал мынау бесінші қазан. Құдай қаласа бәрі осы концертіміз біткеннен кейін қазір осылардың бәрін жұртқа тегін таратамыз. Ал енді жеріміз еліміз аман болсын. Бәріміз қайда жүрсеңіз де аман болайық. Слава Украине, алға Қазақстан. Сіздермен болған Марат Дарменов.